достар, дұғаңызды айтыңыз, осы көз жаспен дұғаңызды айтыңыз, халыққа көмектескен. Алла тағалам рахмет. Аллаға мыңда бір сансыз шүкір жатқан Аллама. Халқыма рахмет жатқан Аллам. Осы көрсеткен күнге шүкір жатқан Аллам. 8 перзентінің 8 қуанышы сендерге мың алғыс болып, екі дүниеде де жұмақтан үй берсін. Бізге баспана берсеңіздер, сіздерге жұмақтан үй берсін. Сіздерді тапсаңыз, осы үй сіздікі. Таба алмасаңыз, енді білмеймін не болады. Сол үшін оң қолыңыздағы деп ойлаймын. Мынау ма? Оң қол ма? Гүлі! Үй бұйырған екен, Бұйырған екен, бұйыртты. Екіншісін ашыңыз. Екіншісін ашып көресіңіз өзіңіз. Ақша! Рахмет. Ішінде 2 миллион теңге. Алдағы уақытта өзінің жақсылығына жарататын болады. Машалла, баракалла. Бұл үйден бөлек Күшті, беріліп тамаша. жатқан. Мінекей құрметті оқырмандар, жаратқанның құдіреті ешкімді несібесіз, баспанасыз қалдырмайды. Мінекей бәрекелді. Эмоцияңыз қандай? Күшті, жылағың кеп тұр өзі. Жылағыңыз кеп. Кішкентай бала, ебай, түкіргі. Сен қайсыған жатасың? Осы жаққа жатам. Осы жаққа жатасың ба? Молодец, сен алып қойдың ба уже? Алып қойды. Серік балам саған мың да бір рахмет. Ал енді достар, үйдің ішіне обзор жасап тастайық. Мына жақ шай ішетін бөлмесі тамаша жиһазмен, мына жаққа жатын бөлмеге кірсеңдерші. Жатын бөлмеге кірсеңдерші. Мына жақта шкафтарымен, достар, төбеде керме төбе. Енді дизайн өте мықты, тамаша есіктерін қарасаңдар, қымбат есіктерді өлтіріп қойған. Балалар бөлмесі шкафымен мына жақта, және де двухъярусный кроватымен, бір адамды кроватымен. Мына сен қай жерге жататын болдың? Осы жаққа. Молодец, жаным сол. Мына жақ санузелді қарасаңдар, душевойды қарасаңдар, стеклянный, четкий істеген унитазымен, кір жуғыш машинасын қойып қойыпты. Айбен, ал енді ас бөлмесін көрсек, құрметті достар, жап-жаңа тоңазғышты ішін ашып көрейікші. Айбен, азық түлікті толтырып қойыпты. Морозильникті ашып көрейікші. Айбен, етімен бірге қойып қойыпты. Жиһаз орында жинаған, мойкасы, әсел печкасы, газ плитасы, бу тартқышымен, достар, қарасаңдаршы. Абделланың тірлік сияқты ғой. Короче, Bluetooth қосасың, ана жерде колонкадан музыка, дерзкий, тамақ. Алиса бар ма? Алиса емес, соған қосаған енді. Мінекей құрметті оқырмандар, бұл Сарыағаш ауданы Тасқұлақ елді мекенінде осындай үш үйді қатарынан мұқтаж жандарға салып берген халқыма алғыстардан болсын. Көшбасшы болып осы тірлікті мойнына жүк қылып алған Серік Аппазұлына алғыс айтуды ұмытпаңыздар.